Егер де сіздің балаңыз қызамықтан жауырқаған адамменен байланышта болған болса, емне қылу керек? Егер де сіздің балаңыз қызамыққа чалдыққан баламенен байланышта болған болса, бұл туралы жашаған жеріңер бойынша үй бүлілік дәрігерге, үй бүлілік медайымға қабарлаңыз. Баланы мектепке, балабақшаға жана башқа қоғамдық жайларға жөнетпеңіз. Меймандарды чақырбауға жана мейманға барбағанға әрекет қылыңыз. Башқа адамдарға жұқтырып алудан сақ болу мақсатында байланыштарды жоққа шығару үшін 21 күн үйде болғыла. Қызамықтан жауырқаған бейтап менен байланыштан соң балаға 1-72 сааттын ішінде қызамыққа қаршы емдеу алуы абдан маанилүү.